Сәлем достар, бүгінгі видеода біз сіздермен бірге шоколадный кекс дайындайтын боламыз. Егер сіз менің арнамды алғаш рет көріп отырған болсаңыз, міндетті түрде подписация етіңіз, және де менің видеомды алғашқылардың бірі болып көру үшін колокольчик, яғни қоңыраушаны басып қойыңыз. Ал ендеше шоколадный кекс дайындауға кірісеміз. Ең бірінші кекске қажет заттарды түгелдеп аламыз. Сары май, 2 дана жұмыртқа, су, жылы және салқын су, қант, ұн, какао және шоколад. Шоколад бізге ішіне салғанға және бетіне глазурға 50 граммнан қажет. Яғни 100 грамм шоколад керек. Ыстық суымызға какаомызды салып, жақсылап араластырамыз. Бізге не үшін ыстық су керек? Себебі какаоны біркелкі етіп араластыру үшін. Какаоға араласып біркелкі болғаннан кейін үстіне салқын суымызды құйып араластырамыз. Ұнымызға разрыхитель және де 1 қасық ванильный сахар саламыз. Араластырамыз. Бізге шоколад ең соңында қажет болғандықтан әзірге шоколадты алып қоямыз. Какаодан жасалған массамызды да бір жерге алып қоямыз. Сары майымыз біздің өте жұмсақ, сондықтан венчикпен жақсылап араластырамыз. Бөлме температурасындағы жұмсақ сары май қажет бізге. Үстіне сары майдан қант салып араластырамыз. Біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Енді жұмыртқамызды үстіне саламыз, 2 дана жұмыртқамызды. Жұмыртқамызды салып болдық. Енді біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса болды. Енді какаодан жасалған смесімізді үстіне құямыз. Біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса пайда болғаннан кейін ұнымызды бөлшек-бөлшектеп салып отырып, қамырымызды толыққанды илейміз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай ұнның аз-аз бөлшегінен салып, біркелкі етіп жақсылап араластырып отырамыз. Оның барлығын салдық, енді қамырымыз біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Қамырымыз біркелкі болғаннан кейін кексті пісіруге кірісеміз. Ең бірінші біз кекстің қағаздарын, яғни пісіретін ыдысымызды дайындаймыз. Маған қағаз және силиконды формалар қажет. Силиконды форманың өзіне пісірсеңіздер де болады, бірақ мен силиконды форманы үстінен қағаз салып пісіремін. Қағазға ешқандай май жағудың, ешнәрсе қылудың қажеті жоқ. Шоколадтарымызды ішіне саламыз, сондықтан бөлшектеп, өзімізге ыңғайлы етіп, әрбір кекске шағындау етіп кесеміз. Бұл 50 грамм шоколадты ішіне қосатын боламыз. Қалған 50 грамм шоколадты ерітіп глазур жасаймыз. Қасығымызбен кекстің формаларына қамырымызды салып шығамыз. Қатты толтырмаймыз, себебі біз ортасына шоколадты салатын боламыз. Мен мороженыйға арналған қасықпен салып жатырмын. Негізі осы қасық кекс пісіргенде өте ыңғайлы. Және де білесіздер, бізде Супергенчик шоп дүкені бар. Инстаграмнан қарап көрсеңіздер болады. Ол жерде торт пісіруге қажетті барлығы ыдыс-аяқтың түрлері бар. Шоколадымызды видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымыздың үстіне салып, үстінен аздап басамыз. Оның үстіне қайтадан қамырымызды салып жабамыз. Яғни шоколад бізде кекстің ортасында қалады. Негізі жасалуы өте оңай кекс, міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасап жатқан жағдайда инстаграмға supergenchik.shop инста парақшасына фотоотчет жіберсеңіздер болады. Айтпақшы, менің инста парақшама жазылуды ұмытпаңыздар. Осылай барлық кекстарымызды дайындап аламыз. Дайын кекстарымызды табаға саламыз.
Кекстарымызды табаға салмас бұрын пешімізді қыздырамыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста пісіретін боламыз. Үнемі бақылап отырыңыз, шамамен 15 минуттай уақыт кетеді. Ағаш таяқшамен тексерсеңіз болады піскен-піспегендігін. Мінекей біздің кекстарымыз пісті. Өте әдемі болып шықты. Мен шоколад ертіп глазур жасаймын. Шоколадқа 20 грамм сүт құямын, 50 грамм шоколадқа. Сөйтіп микроволновкада біркелкі масса болғанша ертемін. Еріген шоколадты бетіне глазур ретінде қолданамын. Кексті шоколадқа бір малып аламыз. Шоколад осындай біркелкі массада болады. Шоколад сұйық деп қорықпаңыздар, ол біраз тұрғаннан кейін өз формасын ұстап қатаятын болады. Мінекей сондай әдемі кекстар дайын болды. Өзіңіз шоколадпен оформление жасамасаңыз да болады, яғни глазур жасамасаңыз да болады. Бірақ әдемі болу үшін глазур жасап үстіне малина қойсаңыз болады. Астарыңыз дәмді болсын. Сонымен достар, біздің кекстарымыз дайын. Кекстар осындай әдемі болып шықты. Сіз де міндетті түрде жасап көріңіз. Дәмі тіл үйрететін өте дәмді кекстар дайын. Өзіңізді және жақындарыңызды қуантыңыз. Сәлем достар! Бүгінгі видеода біз сіздермен бірге шоколадный кекс дайындайтын боламыз.